Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен өте дәмді әрі тойымды оңай дайындалатын фунт жасалатын рецептімен бөлісемін. Видеоны соңына дейін қарап бірге жасайық. Ендеше бастайық. Ең алдымен етімізді осылай ұзынша етіп, солонка етіп турап аламыз. Турап алған етімізді ыдысымызға салып, енді осыны орташа көлемді пиязымызды жіңішке етіп турап аламыз. Енді табамызға шамалдап май құйып, етімізді қуырып алатын боламыз. Бетін жуып кішкене қуырып аламыз. Енді үстіне тұзымызды, паприкамызды, қызыл бұрышымызды, пиязымызды салып, соевый соусымызды құйып, баяу отта етіміз піскенше бетін жауып қоямыз. Енді фунт жасамыз дайындап аламыз. Өзіңізге керекті көлемде алып аламыз. Енді үстіне ыстық су құйып, бетін жауып 7 минутқа қойып аламыз. 7 минут өткеннен кейін ыстық суын төгіп, сап-салқын мұздай сумен фунт жасамызды жуып алатын боламыз. Жеуге ыңғайлы етіп, өзіңізге қарай ортасынан кесіп алсаңыздар болады. Осымен фунт жасамыз дайын болды. Енді көкөністерімізді тураймыз. Ол үшін сәбізімізді осындай ұзынша етіп үккіштен өткізіп аламыз. Енді балғын қиярымызды ортасынан кесіп, жіңішке етіп кесіп аламыз да, солонка етіп, онда ұзынша етіп кесіп алатын боламыз. Енді қызанағымызды тура солай, осылай жіңішке етіп кесіп алып, ұзынша етіп турап аламыз. Енді қалған болгарскийімізді де тура солай ұзынша етіп турап алатын боламыз. Неге барлық көкөністерімізді дайындап алдық. Енді заправканы дайындаймыз. Ол үшін ең алдымен көк пиязымызды осылай жіңішке етіп турап аламыз. Жаңағы чесногымызды осылай кішкентай бөлігінен өткізіп аламыз. Енді үстіне тұзымызды, паприкамызды, қызыл бұрышымызды, кристаллики және соевый соусымызды қосып, үстіне қызып тұрған майымызды құйып аламыз да араластырып аламыз. Дайын болған заправкиді фунт жасамыздың үстіне құйып, қолымызбен жақсылап араластырып алатын боламыз. Неге барлығын араластырып дайындап алдық. Енді көкөністерімізді үстіне салып, пісіп дайын болған етімізді қосып, қолымызбен жақсылап барлығына араластырып аламыз. Дайын болған салатты холодильникте 1 сағатқа ұстасаңыздар дәмі керемет болады. Одан кейін ыдысымызға салып, дастарханымызға ұсына береміз. Мінекей осымен біздің фунт жаса салатымыз дайын болды. Осындай дәмді әрі дастарханнан көркін ашатын салатты сіздер міндетті түрде жасап көріңіздер. Рецепт ұнаса видеоға лайк басып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ас болсын, келесі видеода кездескенше.